Ақтөбе облысында 103 жасқа келген әже тұрады. Алға ауданының Есет Батыр ауылында тұратын Дариға Мамелинаны іздеп келіп батасын алатындар көп. Кейуананың өткен өмір жолымен ұзақ жасауының сыры да көпке қызық. Дариға әже 1919 жылы қаңтарда қазіргі Ырғыз ауданында дүниеге келген. Өткен ғасырдағы ашаршылық пен екінші дүниежүзілік соғыстың куәгері. Соғыс басталған шақта 21 жаста болатын. Жазда егін мал шаруашылығында, ал қыста темір жолды қардан тазарту жұмысын атқарды. Кейін тұрмысқа шығып, жолдасымен бірге 7 бала сүйіп тәрбиелеп өсірді. Қазір тұңғышы 70 жасқа таяп қалса, кенжесі 50-ден асқан жігіт ағасы. Ғұмыр бойы ауылда тұрған әжейдің ұршық иіріп, тоқма тоқу, арқан есу сүйікті ісі болыпты. Сондай-ақ көп оқыған көрінеді. Мерзімді басылымдардан өзге кітап оқуды әдетке айналдырған. Жалпы облыста бүгінгі күні 100-ден аса 10 қарт тұрады. Шалқар ауданының Бозой ауылында тұратын Зиба Келімбетова әжей биыл 108 жасқа толды. Әкем мал бақты, сиыр бақты. Шеміз сол 20 сиыр сауатын еді сепаратқа тартады. Ол кезде не деген қала жейін жоқ қой. Жерден қазып, солай сақтап, бәрін өсірген балдарын жеткізген осы қой. Ауылдық жерде өстік.